Шымкентте мектеп формасының жәрмеңкесі жалғасуда. Сенбі-жексенбі күндері Қажымұқан атындағы орталық стадиондағы шарада киім-кешектен бөлек оқу құралдары да арзан саудаланды. Сабақ басталғанға дейін жалғасатын жәрмеңкеде негізінен отандық өнімдер ұсынылған. 14 киім-кешек тігетін шағын цех пен екі оқу құралдарын шығаратын кәсіпорынның өнімдеріне сұраныс та жоғары болды. Сапасы мен бағасы үйлескен тауарға әсіресе ата-аналар жоғары баға берді. Жергілікті биліктің игілікті ісіне жер ризашылықтарын да жасырмады. Әсіресе көп балалы отбасы мүшелері үшін бұл өте тиімді бастама. Айтып өтейік, Шымкентте 57 мыңға жуық балаға мектепке жол акциясы аясында 41 мың теңгеден қаржылай көмек үлестірілген. Ол үшін 2,5 миллиард теңге қаржы жұмсалған. Оқулық толығымен мектептен беріледі. Енді балаларға бұл жерде 10 мың теңге жаңа қалыптан белдіктің 10 мыңын былай қояйық, 12 мың теңге қылайық. Сөмкелердің өзі 6 мыңнан. Кеше Самал базарында барып көрдім. Алды 4 мыңнан, енді 4 мыңдық сапасыз екен. 6 мың мен 10 мыңның арасы орта жақсы, былай ұстауға болады. Сондықтан осы бағытта 6 мыңнан бастап алған күннің өзінде артындағы ақшаға жаңағы 28 тиынның дәптерлерін, ручкелерін алуға болады.